Бүгін Алматыда қару-жарақ дүкендері жабылып, полиция күзеті күшейтілгені байқалды. Дүкен иелері неге жабылғандарын айтпаса да, Ақтөбедегі атыстан хабардар екенін білдірді. Все в настоящее время находится под контролем, и самое главное надо помнить, что вот те люди, которые совершили нападение там в Актюбинске, они прежде всего преследуют цель создать страх и неуверенность среди наших людей. А мы должны показать, что нет. Қорамсақ қару-жарақ қауымдастығының вице-президенті Сергей Катновтың айтуынша, Ақтөбе қаласында қару-жарақ дүкеніне шабуылдағандар ондағы қаруларды пайдалана алмаған. Ружья вынимается затвор и хранится в отдельном хранилище. То есть ружье внешне, оно, скажем так, как оно должно быть, но стрелять из него нельзя. Также патроны. Маусымның 5-інде бір топ терроршы Ақтөбе қаласындағы қару-жарақ дүкендеріне полиция патруліне шабуыл жасады. Әскери бөлімге басып кірмек болды. Қылмыстық оқиға кезінде 19 адам оққа ұшып, 20-дан астам адам жараланған. Асылхан Мамашұлы, Санат Нұрбеков, Азаттық ТБ.